Баршаңызға сәлем! Менің мектепте оқитын жиенім компьютерді қосып тастап кетіпті ойын ойнап болған соң. Солай бір сағатта 4,72 теңге электр қуаты жұмсалған. Мен шамамен бір сағаттан соң өзім компьютерді келіп сөндірдім. Егер сөндірілмеген Это как будто вот. Сонда Может быть, на русском? Текстті дайындап алып оқып жатырмын ғой. Мына жерде бар ғой, мен оқымай айтып берейін десем, ана деп қаласың ғой бүйтіп ше. Болды, суфлер алу керек екен. Суфлер надо брать, суфлер. Ой. Менің мектепте оқитын жиенім деп, тәрбиені бүйтіп сөйлеп кетті. Давайте, 1:40. Тоқта. Менің баршаңызға сәлем! Менің мектепте оқитын жиенім компьютерді қосып тастап кетіпті ойын ойнап болған соң. Солай бір сағатта 4,72 теңге электр қуаты жұмсалған. Мен шамамен бір сағаттан соң өзім компьютерді келіп сөндірдім. Егер сөндірмесем, мүмкін, күнімен қосылып тұра береді еді. Ой, Джейсон, я вот так делал. Ну-ка. Это когда Да, читаете?